Жалғастырамыз. Төтенше жағдайлардың алдын алу үшін ауылдар маңындағы су ағатын қашыртқыларды қайта тазалау керек. Әйтпесе елді мекендерді су басып қалу қаупі жоғары. Осы мәселе бүгін облыстық мәслихаттың аумақтардың дамуы және табиғатты пайдалану жөніндегі тұрақты комиссия отырысында көтерілді. Аталған жайтқа мән берген халық қалаулысы Мұрат Төлтібай соңғы 5-6 жыл көлемінде қашыртқылардың қараусыз қалғанын айтып, оларды тез арада реттеу керектігін ескертті. Осыдан Асқар Исенович Мырзахметов басқарған кезде бүкіл қашықты арналарымыз тазартып, біз кездейсо жаңбыр, таудың жаңдай, қардың суынан кездейсо жағдайлардан алғандығын. Алайда 5-6 жыл көлемінде сол арналар тазаланған жоқ. Кеше соның куәсі отырмыз. Қазір торданда өзіңіз көрдіңіз, мына депутаттар отыр. Бүкіл ана шарапханаға шейін бәрін су басып кетті мысалы. Халық қалаулысы сөз етіп отырған мәселе мынау әлеуметтік желіде желді ескен оқиға Қазығұрт ауданында орын алған еді. Үйлерге қарай кетіп отыр су. Егер осы жерде қашыртқылар таза болғанда тұрғындар жапа шекпейтін еді. Өкінішке орай қазір біздегі барлық ауылдардағы су арналары бітеліп қалған. Салдарынан сәл су жиналса, ауылға қауіп төнеді. Ескерте кететін тағы бір мәселе, мұндай үрей барлық аудандарда бар. Осындай жағдайлар әр ауданда бар. Кешегінде жақсы жаңбыр жауатын болса, жартақ сағат жаңбырдың ішінде қаншама ауыл су басып кетті мысалы. Ешкім жауап бере алмады осы үшін. Соған қандай бүгінгі шаралар қолданып жатыр. Мүмкін біз білмей жатырмыз істеп жатқан жұмыстарымыз. Алайда мен қанша сұрақ қоямын, ешкім осы жауап берген жоқ. Қысқасы айта-айта Алтайды Жамал апай қартайдының кері. Бүгінгі отырыста да нақты жауап беретін жан табылмады. Тек қана төтенше жағдайлардың алдын алуға қаржы бөлетін басқарма басшысы қысқа қайырып жауап берді. Біз бұны жаңағы өкілетті орган бар. Төтенше жағдайлардың алдын алу департаменті. Біз оларға сұранысын жібереміз. Ол кісілер сізге официально жауабын беретіні. Аталған мекеменің қашан жауап беретіні және су арналары тазаланып, не тазаланбайтыны тағы да белгісіз. Ал ауа райын болжаушылар болса, маусымның жаңбырлы болатынын айтуда. Осыны ескерсек, тау бауырында тұратын ауыл тұрғындары өздері тарапынан сақтық шараларын ұстанғандары жөн. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, Тұран Ньюс.